Жер реформасы жөніндегі комиссия бірнеше отырыс нәтижесінде жерге 4 маңызды мәселе бойынша алдын ала ұйғарымға келді. Ең біріншісі жерді шаруаларға 49 жылға дейін жалға беру мәселесі. Комиссия мүшелері бір қатар талқылаудан кейін Қазақстан азаматтарына жерді осы мерзімге жалға беруге болады деген алдын ала шешімге келді деп жазды BNews.kz. Бұл ұсыныс енді парламентке енгізілгелі отыр. Екінші шешім елді мекендердің аумағындағы жайылымдық жерлер бойынша қабылданды. Көптеген жайылымның жеке меншіктің қолына өтіп кеткені туралы деректер бар. Бұл мәселеге келгенде де бір ауыздан ауыл және елді мекендердің аумағындағы жерлер жалға да берілмесін және сатылмасын, мемлекеттің меншігінде қалсын деген шешім қабылданды дейді комиссиядағы құқықтық жұмыс тобының жетекшісі Мұхтар Тайжан. Үшінші шешім шекаралық аймақтағы жерлерді жалға бермеу және сатпау ұсынысы бойынша қабылданды. Комиссия мүшелері толықтай келіскенімен ол жердің радиусына қатысты нақты шешімге келмеген. Соған қарамастан шекаралық аймақтан жер берілмейді деген шешім қабылданды. Төртінші шешім жалға берілетін жердің көлеміне шектеу қою, яғни бір тұлғаның жалға алатын аумағы белгілі бір мөлшерден аспауы тиіс. Ұсыныстың авторы белгілі қоғам қайраткері Мұхтар Тайжан, бұл латифундистерді ауыздықтап әділдік орнату үшін өте принципті шешім деп есептейді. Өйткені қазір кейбір ірі шаруашылықтардың иелігінде 10 мыңдаған гектар болса, бір қатары 10 шақты гектар жердің өзіне қол жеткізе алмай жүр. Жер кодексінің баптарына мораторий жарияланған бері жер реформасы жөніндегі комиссия 3 айда 8 отырыс өткізді. 4 аймақты аралап, негізгі деген 4 мәселеге қатысты алдын ала шешімге келді. Өткен аптада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев премьер-министр Кәрім Мәсімовті қабылдап, тамызда комиссия жұмысының алғашқы нәтижелерін ұсынуды тапсырған болатын.